Саламатсыңдар ма балалар? Бүгін сендер тиімді есептеу үшін көбейту мен бөлудің қасиеттерін қолдануды үйренесіңдер. Ал балалар, бірінші берген тапсырмаға қарайық. Балалар сәнді қолданбалы бұйымдар жасайтын фабрикаға барды. Олар ұлттық кәдесыйлар қалай жасайтынын көрді. Балалар кәдесыйларды қораптарға санап алуға көмектесті. Оларға есептеу тәсілдерін түсіндіруіне көмектес. Ал балалар, төменде жақша ішінде 60 қосылған 10 бөлеміз 2-ге. Енді бұны тиімді тәсілмен орындап көрейік. Балалар, төменде барлығы тиімді тәсілмен қалай шығарылу жолы көрсетілген. Осы бойынша шығарсаңдар болады. 60-ты 2-ге бөлеміз 30 болады, 10-ды 2-ге бөлсек 5 болады. Енді 30 қосу 5 тең бізде жауабы 35 шығады. Балалар, келесі есептерді тура осылай етіп, тиімді тәсіл арқылы шығаруға болады. Ал енді балалар, екінші тапсырмада ауызша түсіндіре отырып есепте дейді. Бұл жерде 600-ді 5-ке бөлуіміз керек. Біз ол үшін 600-дің 500-ін аламыз, 500-ді 5-ке бөлеміз, оның қалған 100-ін 5-ке бөлеміз. Сол кезде 500-ді 5-ке бөлген кезде 100 шығады, 100-ді 5-ке бөлсек 20 шығады. Ал енді балалар, 100-ге 20-ны қоссақ 120 шығады. Келесі есептерді тура осылай орындасаңдар болады. Ал енді келесі номер 3-ші есеп салыстыр. Бұл жерде 500-ді 2-ке бөлеміз 250, 1000-ды 4-ке бөлсек 250. Демек бұл жерде тең болады. Келесі 900-ді 2-ге бөлсек 450, 700-ді 50-ге бөлсек 14. Бұл жерде 450 көп болып тұр. Келесі 70-ді бөлеміз 5-ке 14, 300-ді бөлеміз 50-ге 6. Бұл жерде 14 көп болып тұр. Төртінші тапсырма. Есеп бойынша өрнек құр, оны шығар. Музейге 40 қыз және 30 ұл барды. Оларды теңдей бөліп 2 автобусқа отырғызды. Әр автобусқа қанша баладан отырды? Ал балалар, төменде берілген барды 40 қыз және 30 ұл отырғызды 2 автобус. Әр автобусты табу керек. Ол үшін біз 40-ты 30-ға қосамыз, оны 2-ке бөлеміз. Сонда бізде әр автобусқа 30 баладан отырған болып тұр. Номер 5-ші есепте. Есептің сұрағына жауап беру үшін қандай мәліметтер саған қажет емес екенін анықта. Марат өнер мектебінде аптасына 45 минуттан 2 рет, 90 минуттан 3 рет сабақ оқиды. Ол тағы аптасына 2 рет 60 минуттан хаузда жүзеді. Марат өнер мектебінде аптасына неше сағат сабақ оқиды? Жауабын сағатпен және минутпен өрнекте. Төменде берілген бойынша 45 минут 2 рет, 90 минут 3 рет. Біз барлығын табуымыз керек. Ол үшін біз 45-ті 2-ге көбейтеміз, 90 минут. Бұл 1 сағат 30 минут болады. 90-ды 3-ке көбейтеміз, 270 минут. Оны сағатқа айналдырсақ 4 сағат 30 минут. 1 сағат 30 минутты 4 сағат 30 минутқа көбейтеміз. Сонда 6 сағат шығады. Демек жауабы 6 сағат сабақ оқиды екен. Номер 7. Есепті әртүрлі тәсілмен шығар. Саған сыйлықтары бар қапшықтар дайындау керектігін көз алдыңа елестет. 7-нің асы. Сенде 24 шоколад пен 30 мұз кәмпит бар. Барлық кәмпитті теңдей бөліп 6 қорапқа салуың керек. Әр қорапқа неше кәмпиттен саласың? Ал төменде берілген шоколад 24, мұз кәмпит 30 салынды 6 қорапқа. Әр қорапта қанша кәмпит бар екенін табамыз. 24-ті 30-ға қосамыз, 16-ға бөлеміз. 24-ті 30-ға қосқанда 54, 16-ға бөлеміз, 9. Демек кәмпиттер 9-дан болды. Екінші тәсілмен 24-ті 6-ға бөлеміз және 30-ды 6-ға бөлеміз. Сол кезде 24-ті 6-ға бөлгенде 4 шығады, 30-ды 6-ға бөлсек 5 шығады. 4-ке 5-ті қоссақ 9. Жауабы әр қорапта 9 кәмпиттен салынған болып тұр.
Енді 7-ші есептің әсінде шешуі осындай болатын есеп ойластыр дейді. Шешуін төмендегі тәсілдермен жазып өрнек құрастыр. Демек балалар, мысалға математика 15 кітап, қазақ тілі 20 кітап. Қойылды 5 сөреге. Әр сөреге қанша кітап? Енді бірінші тәсілмен біз жаңағы 15 пен 20-ны қосамыз. 35 шығады, оны 5-ке бөлеміз сөреге. Сөреге бөлгенде 35-ті 5-ке бөлсек 7 кітаптан тұрады екен. Ал екінші тәсілмен жасап көрейік. 15-ті 5-ке бөлеміз 3, 20-ны 5-ке бөлеміз 4. Демек 3-ке 4-ті қоссақ 7. Осылай екі түрлі тәсілмен біз шығарып көрсек болады. Номер 8. Есепте. Ал балалар бізде төменде берілген бойынша есептейміз. 658 қосылған 174. Жауабы 832. 217-ні қосамыз 361. 578. Мыңды азайтамыз 65-ке. Мыңнан азайтамыз 65-ті 935. 456 азайту 321. Жауабы 135. 574 қосылған 254. Жауабы 828. 237 қосылған 343. Жауабы 580. 789 азайту 654. Жауабы 135. 789 азайту 98. Жауабы 691.